Армыстар қымбатты телекөрермендер, эфирде орта толсын бағдарламасы. Бүгінгі біздің тақырымыз жәрдемақы мен зейнетақының өсімі қандай. Ал енді қымбатты қонақтармен таныс болайық. Алиманова Әсем Алтынбаевна, медициналық әлеуметтік сараптама бөлімінің бас маманы. Қалманбетова Айжамал Ұзақбаевна, еңбек және әлеуметтік қорғау және көші-қон комитеті Маңғыстау облысы департаментінің басшысының әлеуметтік мәселелер бойынша орынбасары. Сәлеметсіз, қош келдіңіздер тікелей эфирге. Ал енді бірінші сұрағымыз, зейнетақы мен жәрдемақыларының өсімі туралы айтып өтсеңіз қазір таңдағы. Рахмет сұрағыңызға. Баршаңызға белгілі, жыл сайын үкімет қаулыларына сәйкес зейнетақы және жәрдемақы төлемдері жыл сайын арттырып келеді. Осы жылы да тиісті төлемдер мөлшерлері арттырылған болатын. Нақтырақ тоқталып айтатын болсақ, жасына байланысты зейнетақы төлемдері 7% арттырылған болатын. Осы 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап. Ал жәрдемақылар бұл жерде енді бір жәрдемақы айлық есептік көрсеткіштің ұлғаюына байланысты арттырылған болса, екінші бір жәрдемақы ең төменгі күнкөріс деңгейі мөлшерінің ұлғаюына байланысты арттырылды. Нақтырақ енді атап айтатын болсам, мына көпбалалы анаға берілетін, сондай көпбалалы отбасыға берілетін жәрдемақылар, ай сайын мемлекеттік жәрдемақылар, сонымен бірге арнаулы мемлекеттік жәрдемақылар, номер бірінші және екінші тізім бойынша берілетін мемлекеттік арнайы жәрдемақылар, сонымен бірге бала туылғанда берілетін бір жолғы төлемдер, сонымен қатар бала бір жасқа толғанға дейінгі оның күтіміне байланысты берілетін ай сайын мемлекеттік жәрдемақылар бұл айлық есептік көрсеткіш мөлшерінің ұлғаюына байланысты арттырылды. Ал мына асыраушысынан айырылуына байланысты және мүгедектігі бойынша берілетін мемлекеттік жәрдемақылар, сонымен қатар мына мүгедек баланы тәрбиелеп отырған анаға немесе әкеге қорғаншыға төленетін ай сайын мемлекеттік жәрдемақылар, сонымен бірге мына бірінші топтағы мүгедекке күтімді жүзеге асыратын адамдарға төленетін арнаулы мемлекеттік жәрдемақылардың мөлшері бұл ең төмен күнкөріс деңгейі мөлшерінің ұлғаюына байланысты арттырылды. Енді шамамен 5% деп айтуға болады. Зейнетақы төлемдері 7% арттырылған болса, жәрдемақылар шамамен 5% арттыру жүргізілді. Жалпы облыс көлемінде қазіргі таңда бізде 206 мыңнан астам зейнетақы және жәрдемақы алушылар тіркелген. Осының ішінде 200 мыңға жуық осы алушыларға тиісті төлемдеріне арттыру жүзеге асырылды, арттыру жасалды. Яғни осы ағымдағы жылдың 1 қаңтардан бастап осы алушылар өз төлемдерін жаңа мөлшерде алған болатын. Жалпы Ақтау қалалық статистика бойынша тоқталып өтсек, біздің қаламыздағы ең негізіндегі ауданнан көрі өсімі туралы енді бұл жерде жәрдемақылардың өсіміне қатысты ма? Не жалпы? Иә, өсімге енді тоқталатын болсақ, енді осы жоғарыда атап өттім ғой. Осы облыс көлемінде 206 мыңнан астам осы жәрдемақы және зейнетақы алушылар тіркелген. Сол енді осы аталған әрине бұл жерде ең бірінші орында тұрған енді бізде көп алушылар саны осы Ақтау қаласында тіркелген. Одан кейін Жаңаөзен қаласы, сонымен бірге үшінші орында қазір Мұнайлы ауданы бойынша осы алушылар өте жоғары, көп тіркелген алушылар осы екі қала мен бір ауданда болып табылады осы статистика бойынша. Статистика бойынша ең негізінде қалаларда ма, аудандарда көп па осы? Жоқ, қалада. Қалада. Иә, основной жаңа ең негізгі не бұл жерде Ақтау қаласы мен Жаңаөзен қаласында тіркелген. Үшінші орында енді Мұнайлы ауданы бойынша жаңа алушылар саны өте көп тіркелген. Зейнетақылар мен жәрдемақылар қанша пайызға өсті осы жыл санағына сәйкес, осы жылда, өткен жылда? Иә, өткен жылмен салыстырғанда енді өткен жылда дәл осы осындай болған болатын. Яғни зейнетақылар 7% арттырылған болса, жәрдемақылар сол 5% арттыру жүргізілген болатын. Сонымен бірге бұл жерде айта кеткім келеді, мына еңбек ету қабілетінен айырылу бойынша, сонымен бірге мына асыраушыдан айырылу жағдайы бойынша мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан төленетін әлеуметтік төлемдердің мөлшері де 5% арттыру жүргізілген болатын. 2021-де де дәл осы мөлшерде арттырылған болса, 2022-де осы 7%-ден 5%-ді құрап отыр. Ал 2020 жылға тоқталатын болсақ, бұл жылы жылдың басында, яғни қаңтар айында арттырылған болса, сонымен бірге сәуірде де арттырылған болатын. Екі рет арттыру жүргізілді 20 жылы. Нақтырақ айтсақ, өсу процесіне сәйкес өткен жылдағыны қазіргі жылдан статистикада қанша пайызға артты деп ойлайсыз? Ең негізінде сіздің ойыңыз?
енді бұл жерде қазір енді әрине бұл жерде енді қазір мына көрсеткіштеріне де тоқталу өтетін болсақ, көрсеткіштерге де қарай, мысалы жаңағыдай зейнетақының ең төменгі мөлшері былтыр 43,278 теңге болған болса, қазір енді 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап бұл көрсеткіш 46,302 теңгені құрайды. Сондай ақ енді көрсеткіштерге тоқталайын, бұл жерде осы 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап жаңағыдай жалақының ең төменгі мөлшері 60,000 теңге болып белгіленген. Ал былтыр мысалы 42,500 болған болса, енді биыл 60,000 өзіңіз көріп отырсыз, міне салыстырмалы түрде де жыл сайын өсіп арттырып келеді. Нақтырақ мөлшерлеріне тоқталып өтсек, сіз айтып кеткендей. Иә, рахмет. Бұл жерде енді республикалық бюджет туралы 2022 және 2024 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы Қазақстан Республикасының заңына сәйкес осы ағымдағы жылдың 1 қаңтарынан бастап келесідей көрсеткіштер белгіленген. Айлық есептік көрсеткіш 3063 теңгені құрайды. Зейнетақының ең төменгі мөлшері, жаңа атап өттім ғой, жоғарыда 46,302 теңге болып белгіленген болса, мемлекеттік базалық зейнетақы төлемінің мөлшері 19,450 теңгені құрайды. Ал ең төменгі күнкөріс деңгейі мөлшері 36,018 теңге болып белгіленді. Сіз айтып кеткенде, жалпы өткенде ғана президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев мәлімдеме сәйкес жолдап, әлеуметтік көмек көрсету, халыққа қызмет ету ретінде осыны іс-шаралар қолдануға жаңа бағытқа сәйкес өзгеріс енгізілді. Сол өзгерісе сәйкес қандай нақты бізде бұйырса жаңалықтар күтіп тұр, және қандай осы статистика бойынша осы зейнетақы бөлімі жәрдемақысы арттыру, қанша пайыз арттырады деп ойлайсыз? Бұл жерде жалпы енді сіз жаңа өзгерістер деп атап өттіңіз ғой. Өзгерістерге тоқталатын болсақ, әрине 2021 жылда да өзгерістер болды, бірқатар заңнамаларға өзгерістер енгізілді. Нақтырақ тоқталып өтейін енді бұл жерде өзгерістер бойынша. Біріншіден, баршаңызға белгілі, осы 2021 жылдың 12 қазанында президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы мен Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне азаматтардың жекелеген санаттарының әлеуметтік қорғау мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасының заңына қол қойған болатын. Аталған заң 24 қазанда күшіне енді. Осы заңға сәйкес осы қолданыстағы бірқатар заңнамаларға өзгерістер енгізілді. Нақтырақ, мысалы Қазақстанда мүгедектік себебіне қарамастан бірінші топтағы мүгедекке күтімді жүзеге асыратын адамдарға төленетін жаңа жәрдемақы енгізілген болатын. Бұл жәрдемақының мөлшері ең төмен күнкөріс деңгейінің 1:4 мөлшерін құрайды, яғни 21 жылы 48,023 теңге болған болса, биыл бұл көрсеткіш мөлшері 50,426 теңгені құрайды. Бұл жәрдемақыны тағайындау үшін, енді жаңа атап өттім ғой, бұл жерде күтімді жүзеге асыратын бірінші топтағы мүгедекке күтімді жүзеге асыратын адамдарға төленетін жәрдемақы. Бұл жәрдемақыны тағайындау үшін жаңағыдай бірінші топтағы мүгедек немесе күтімді жүзеге асыратын адам тұрғылықты жері бойынша мемлекеттік корпорация бөлімшесіне, сонымен бірге қатар мына үкіметтік веб портал арқылы, яғни портал арқылы электронды цифрлық қолтаңбасымен куәландыру арқылы да, сол портал арқылы, сонымен бірге мүгедектік алғаш рет белгіленген болса, мына тұрғылықты жер бойынша медициналық әлеуметтік сараптама бөлімшелеріне жүгіне алады, өтініш бере алады осы жәрдемақыны тағайындау үшін. Бұл жәрдемақы өтініш берген күннен бастап тағайындалады және мүгедектік белгіленген бүкіл кезеңге төленеді. Бұл жерде атап айтқым келеді, жаңағы бірінші топтағы мүгедектігі бар адам мен күтімді жүзеге асыратын адам бір елді мекенде тіркелген болуы тиіс. Яғни Маңғыстау ауданы бойынша Жыңғылды ауылында тіркелу, мысалға алайық, бірінші топтағы мүгедек Жыңғылды ауылында тіркеліп, ал күтімді жүзеге асыратын адам Шайыр ауылында тіркелген болса, онда екі түрлі енді елді мекен ол жерде, онда бұл жерде төлем жүзеге асырылмайды. Яғни бір елді мекенде тіркелген болуы тиіс. Ең басты мүгедектер, біз айтып кеттік, енді қалаларда барып тіркелу оңайға соқтырып, ал аудандарда, ауылдарда қалай болады? Мысалы мүгедектер барып тіркелу үшін не істеу керек, қандай қағаздар, қандай документалдық жүрде құжаттар керек? Бұл жерде мүгедектікті тіркеу үшін бе, әлде жәрдемақыны жамия атап өткен жәрдемақыны тағайындау үшін? Мүгедектікті тіркеу үшін, екеуі де. Жәрдемақыны енді тағайындау үшін, мен жоғарыда атап өттім, өздерінің жаңағыдай бұл жерде тұрғылықты жаңа өздерінің ауданда тіркелген болса, сол аудандағы халыққа қызмет көрсету орталықтары, мемлекеттік корпорация деп айтамыз, сол бөлімшелерге барып өтініш бере алады, немесе жаңа порталға өздерінің электрондық цифрлық қолтаңбаларын куәландыру арқылы, жаңа тиісті өтінішке қол қою арқылы сол өтініш бере алады.
Бұл жерде осы, ал мүгедектікке келетін болсам, енді әріптесім Әсем Алтыбаевына жалғастырса. Әсем ханым, тыңдап отырмыз. Мүгедектікті жаңа айтып жатырсыңыз. Бұл медициналық әлеуметтік сараптама, ол тұрғылықты тіркелген жері бойынша медициналық ұйымның дәрігерлік консультациялық комиссияның жолдамасы соған барып тіркеледі. Содан кейін медициналық ұйым әзірлеген жағдайда 97 бұйрықпен бекітілген 031 екінші нысаны бойынша пациенттік мүгедектік 16 жеке бағдарламасымен бөлінеді. Содан кейін ол сол қағаздармен бізге жолдама болып алып жібереді. Жақсы. Жалпы мүгедектік мәселесі бойынша қандай өзгерістер болды айтып өтсеңіз? Осы жылда, өткен жыл шамасында. Рахмет сұрағыңызға. Енді өткен жылы болған өзгерістер дегенде бұл жерде мына өздеріңізге белгілі осы екі ағымдағы жылдың 5-ші қаңтарынан бастап 19-ші қаңтар аралығында төтенше жағдай кезеңі режимі енгізілген болатын. Осыған сәйкес мына біздегі қолданыстағы қағидаларға Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің мына 12-ші қаңтарда сонымен қатар 6-ші қаңтарда нөмір 5-ші 2-ші бұйрықтарымен өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Нақтырақ мына төтенше жағдай және жаңа шектеу іс-шаралары кезеңінде еңбек әлеуметтік саласында көрсетілетін мемлекеттік қызмет тәртібі туралы қағида бар. Осы қағидаға өзгерістер енгізілді. Осы енгізілген біріншіден өзгеріс бұл мына куәландыру мерзімі дегеніміз, яғни мүгедектіктің мерзімі да. Мерзім осы төтенше жағдай кезеңі енгізілге дейін бір айдан аспайтын мерзім ішінде және төтенше жағдай кезінде келген адамдарға мүгедектіктің мерзімдері автомат түрде осы төтенше жағдай режимі кезеңіне автомат түрде ұзартылды. Яғни бұл орайда әрине департамент тарапынан жаңа медициналық департаменттің біздің осы медициналық әлеуметтік сараптама бөлімшелері арқылы бірқатар жұмыстар атқарылды, бәрі автомат түрде жүргізілді. Осы облыс көлемінде 600-ден астам осы мүгедектігі бар адамдарға осы мүгедектік мерзімдері автомат түрде ұзартылды. Сондай ақ тиісті жәрдемақыларда олардың төленетін сол, яғни бұл жерде 19-ші қаңтарды қоса алғандағы мерзімге дейін осы сол 19-ші қаңтарды қоса алғандағы мерзімді сол уақытқа дейін автомат түрде ұзартылды. Мүгедектік қандай мерзімдерге беріледі? Мүгедектер мерзімдері. Мүгедектік мерзімдері бізде бөлінеді 6 айға, 1 жасқа, 2 жыл, 2 жыл, 5 жыл, 5 жылға, 18 жасқа дейін бөлінеді мерзімдері. Бұл деген бала мүгедектер, бала мүгедек, бала 18 жасқа дейін дегенде. 18 жастан асқан адамдарға 1 айға, 1 жылға, 2 жыл, немесе 5 жылға тағайындалады. Қайта куәландыру мерзімсіздігі болып белгіленеді ол 18 жастан асқан адамдарға. Жалпы мүгедектіктің статистикасына қарай мүгедектік жәрдемақы өсіміне жалпы берілуіне осы жылға және өткен жылдағы қарағанда көп болды ма проценттік жүйеге сәйкес, әлде азайды ма? Жоқ, бұл жерде азаймайды, әрине көбірек болады, ұлғайтылады. Ұлғайтылады, дұрыс. Иә, әрине. Қайта куәландыру мерзімсіз мүгедектік қандай жағдайда тағайындалады? Қайта куәландыру мерзімсіз мүгедектік ол 18 жастан асқан адамдарға. Мүгедек тобы және кәсіптік еңбек айырылу дәрежесі, жалпы еңбек айырылу дәрежесі қалпына келмейтін анатомиялық кемістер тізбесінде ғана тағайындалады. Айжан ханым, сіз толықтырып жүрсеңіз тағы. Толықтырып өткенде бұл жерде мен жаңа өзгерістер туралы айтып отыр едім, негізі сол тағы да толықтырайын дедім сол өзгерістерге қатысты. Мен айттым ғой, 2021 жылы 12 қазанда заңға қол қойылған болатын. Сол заңның аясында тағы да келесідей өзгерістер енгізілген болатын. Оны енді көпшілікке жеткізгім келеді. Біреу естімеген де болар, біреулер естіген де болар. Мына бізде асыраушыдан айырылуына берілетін мемлекеттік жәрдемақы мен әлеуметтік жәрдемақы, яғни сонымен қатар мүгедектік бойынша берілетін мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақыларды бір қатар, яғни бір мезгілде қатарынан екі жәрдемақыны алу құқығы көзделіп отыр. Яғни бұған дейін заң бойынша мысалы екі жәрдемақыға құқығы бар адамдар тек қана таңдау бойынша бір жәрдемақы тағайындалған болса, енді осы аталған заңға сәйкес осы екі жәрдемақыны қатарынан алады. Бұл жерде бұл шектеу
жаңағы мүгедек балалар мен бала кезінен мүгедектерге алынып тасталды. Яғни осы санаттағы балаларға екеуі де қатарынан тағайындалады деп айтқым келеді. Бұл өзгеріс әрине бұл жаңағыдай асыраушысынан айырылған және құрамында мына мүгедектігі бар баланы тәрбиелеп отырған отбасылардың табыс деңгейін арттыруға мүмкіндік берді. Сонымен бірге айта өтейін, осы жоғарыда аталған заңның аясында бізде мына Қазақстан Республикасында зейнетақымен қамсыздандыру туралы Қазақстан Республикасының заңына сәйкес мына жасына байланысты зейнетақы төлемдерін тағайындау кезінде жаңа еңбек өтілі есептеледі ғой, сол еңбек өтілін есептеу бөлігінде де өзгерістер енгізілген болатын. Мына жаңағыдай мүгедек баланы 16 жасқа дейінгі бағып күткен уақыт есепке алынған болса, 16 жасқа дейін бұл уақыт енді 18 жасқа дейін ұзартылды. Осындай өзгерістер болды. Мүгедектерден кейін қазір тоқталып өтейік, көп балалы аналар мен көп балалы отбасылар берілетін жәрдемақылар туралы айтып өтсеңіз. Рахмет сұрағыңызға. Өте жаңа қазіргі мына актуалды. Өте актуалды. Дұрыс айтасыз. Мына жалпы баршаңызға белгілі 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап мына отбасының табысына қарамастан жаңағы бала санына қарай сараланған мөлшерде төленетін жаңа осы көпбалалы отбасыға берілетін мемлекеттік жәрдемақы енгізілген болатын 20 жылдың 1 қаңтарынан бастап. Енді осы енді 20 жылмен салыстырғанда әрине көрсеткіш өсіп келеді. Мысалы 2020 жылы бізде облыс көлемінде 27 мыңнан астам көпбалалы отбасы болып тіркелген болса, қазіргі таңда 32 720 көпбалалы отбасы тіркеліп отыр. Яғни бұл жерде 5 000 адамға көрсеткіш көбейіп отыр. Өзіңіз көріп отырғандай байқалып отырсыз. Осы жәрдемақылардың мөлшеріне тоқталатын болсам, жалпы көпбалалы деп бұл жерде кімдерді айтуға болады? Соған тоқталып өтейін. Көбіне шатыстырып жатады, жаңағыдай 25 жасқа толып кеткен балаларды алады, мен көпбалалыға жатам ба деп сұрап тастады. Көпбалалы отбасы дегеніміз бұл жерде жаңағыдай бірге тұратын, яғни бірге тұру керек, бірге тұратын кәмелеттік жасқа толмаған 4 және одан да көп балалары бар. Сонымен бірге оның ішінде кәмелеттік жасқа толғаннан кейін, яғни 23 жасқа дейін мына білім беру ұйымдарында жаңағы күндізгі оқу нысаны бойынша оқитын балалар бар. Яғни бұл жерде 23 жасқа дейін оқыған жағдайда күндізгі бөлімде бұл осы білім алатын балалар бар отбасылар көпбалалы отбасы болып табылады. 23 жасқа дейін егер де осы балалары күндізгі оқу нысаны бойынша оқу орындарында оқыған жағдайда сол көпбалалы отбасыға жатады. Көпбалалы отбасылар жалпы отбасы санына сәйкес балалар саны қанша болу керек, және соған сәйкес көпбалалы отбасыларының соған сәйкес мысалы балалар санына сәйкес қандай өтемақы және жәрдемақы беріледі мысалы? Мен жаңа жоғарыда атап өттім, бұл жаңа бала санына қарай сараланған мөлшерде төленеді. Яғни көпбалалы отбасы 4 баладан басталады. Қазіргі таңда осы 2022 жылдың жаңа өсімді қосқанда арттыруды қосып айтқанда осы ағымдағы жылдың 1 қаңтарынан бастап 4 баласы бар көпбалалы отбасыға берілетін жәрдемақының мөлшері 49 100 теңгені құрайды. 5 балаға төленетін көпбалалы отбасыға берілетін жәрдемақының мөлшері 61 383 теңге құрайды. 5 бала болды. 6 баласы бар көпбалалы отбасыға берілетін жәрдемақының мөлшері 73 666 теңге болса, 7 баласы бар көпбалалы отбасыларға 85 948 теңге төленеді ай сайын. Яғни үлкен балалары 18 жасқа толғанға дейін, егер үлкен баласы 18 жасқа толғаннан кейін, мен жоғарыда атап өттім, күндізгі оқу нысаны бойынша оқу орындарында оқитын болса, онда ары қарай төлем жалғастырылады. Яғни оқуды аяқтағанша 23 жасқа дейін. Ал 8 және одан да көп бала болған кезде әрбір балаға 4 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде төленеді әрбір балаға. 4 айлық есептік көрсеткіш бұл шамамен енді орта есеппен айтқанда 12 000 теңгені, 12 000-нан жоғары құрайды, теңгені құрайды. Мысалы нақтырақ айтсақ, көпбалалы ата аналар осы құжаттарды қабылдау үшін қандай документациялар тапсыру керек және қандай қағаздар қойылу керек мысалы осындай процесс? Бұл жәрдемақыны тағайындау үшін ба? Осы көпбалалы ата аналарға. Көпбалалы отбасы, бұл жерде көпбалалы отбасыға берілетін жәрдемақыны тағайындау үшін бұл жерде жаңағыдай балалардың туу туралы куәліктері, бұл жерде балалардың туу туралы куәліктері қазіргі таңда бізде ақпараттық жүйеде бәрі де ақпараттық жүйеден алынады. Ақпараттық жүйеден жаңағыдай не алынған жағдайда, не келіп тұрған кезде, біз енді халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлері құжаттарды қабылдаған кезде сол неге
жаңадай сауал жібереді сол база да енді өздерінің базасы бар ИСЦОН деген бар сосын e-макет автоматтандырылған ақпараттық жүйесі сол базалар арқылы осы туу туралы куәліктеріне балаларының сауал жібереді сол сауал жауабына сәйкес келген жағдайда сол туу туралы куәліктері алынады егер де ол жаңадай ақпараттық жүйеде ешқандай туу туралы куәліктер туралы мәлімет болмаған кезде онда сол туу туралы куәліктерінің түпнұсқалары жаңадай базаға сканерленіп салынады туу туралы куәлік жаңағы жеке басын куәландыратын құжат бұл жерде сәйкестендіру үшін қажет яғни бәрі ақпараттық жүйеден алынып бұны жаңағыдай көшірмесін немесе өзін ұсынудың қажеті жоқ сонымен бұл жерде егер де жаңағы енді бұл жерде әйел азаматша тапсыратын болса енді ата анасының біреуі тапсырады ғой енді бұл жерде әйел адамдар егер де өздерінің тегін өзгерткен болған болса онда бұл жерде жаңағы неке қию немесе жаңағыдай некені бұзу туралы куәліктерін тапсырады бұл некені қию және некені бұзу туралы егер де ақпараттық жүйеде мәлімет болған жағдайда бұлардың түпнұсқалары тапсырылмайды деп бәрі тексеріп сәйкестендіру үшін ұсынылады да осы құжаттар тапсыру иә осы құжаттар сонымен бірге бұл жерде айта кеткім келеді мән беретін жайт бұл жерде ішкі отбасының жағдайы қаралу керек иә жаңағыдай ата ер азайыптыларының арасында неке бұзылған жағдайда бізде өзінің қағида бар 319-шы қағида сол қағидада нақты жазылған сол 9-шы тармағында жаңағыдай ер азайыптылар арасында неке бұзылған жағдайда бұл жерде балалардың ата анасының қайсы кіммен мамасымен немесе әкесімен тұратындығы туралы фактіні анықтайтын бірден бір жайт бұл жерде сот шешімі ұсынылу керек сот шешімінде енді нақты көрсетіледі ғой балалар кімнің тәрбиесінде қалатындығы сол себепті ол да қосымша құжат болып табылады егер де жаңағыдай жағдай болған жағдайда да ер азайыптылардың арасында неке бұзылған жағдайда осы соттың шешімі ұсынылады мысалы көпбалалы отбасыларға дейін осы жәрдемақы бергеннен кейін осылай аз да тым көп па деп отырғанына сәйкес беріліп отырған жәрдемақыны аз деп отырғандай болды ма адамдар сосын наразылық танытқандар бұл жерде енді бұл енді мөлшеріне байланысты енді қазіргі таңда ондай болған жоқ әрине енді бұл деген жаңа 2018-19 жылдармен салыстырғанда бұл жерде мөлшерін мысалы бұған дейін 2020 жылға дейін бізде арнаулы мемлекеттік жәрдемақы болды төрт баласы бар көпбалалы отбасыға төленетін арнаулы мемлекеттік жәрдемақы деп аталды бұның мөлшері сол 2019 жылдары 10,000 теңгені құрады яғни бұл жерде ол төрт бала болсын бес бала болсын алты бала болсын жаңағыдай бәріне бірдей мөлшерде төленіп келді яғни 10,000 теңге шамамен енді қазір көріп отырсыз бала санына қарай сараланған мөлшерде төленеді 49,000-нан басталады иә 49,000-нан басталады 61,000 ары қарай 73,000 85,000 дегендей өзіңіз көріп отырсыз әрине бұл жерде енді мөлшерлері осы факторлар соған сәйкес көпбалалы ата аналардың жалпы осы жәрдемақыны алуына дейін әлеуметтік ішкі мысалы отбасында жағдайды қарайсыз ба және осыған орай әкесі мен анасының табыс көздерін қай мысалы мекемеде жасайтынын сол қарала ма сараптала ма рахмет сұрағыңызға жоқ бұл жерде бұл көпбалалы отбасыға берілетін жәрдемақы бұл республикалық бюджеттен беріледі және жаңағы отбасының табысына қарамастан төленеді табысын ондай ешқандай несін тексеріп отырмаймыз табысына қарамастан ата анасының біреуіне беріледі бізде телекөрермендерден телефон қоңырау шалып отыр соған сәйкес біз эфирдеміз тыңдап отырмыз саламатсыз ба сәлем айжамал амансыздар ма сендерді танымаймын мына сол көзімен қамырым ешбетте соқыр қылып тұр жаңа сен айтып отырсың бұрынғыдай емес қазір екі болса да не болса да қосымша ақша төленеді оны айман бәрі біледі менің жаңағы қағаздарымды апарғанмын мен кезінде әлде де өзімде бар жаңағы операция жасаған адамнан қамырын кесіп жіберген көзімнен соны білгім келеді айт та қалай не болады екен деп рахмет сұрағыңыз сіздің аты жөніңіз азат тұрақты көрермін ғой тұрақты көрермен
осындай сұрақ болып отыр. Бұл жаңағы бұл көрерменіңіздің я сұрағы, біз мүгедектікке қатысты болып тұр ғой. Мүгедектік бойынша енді Әсем Алтыбайына жауап берсе. Әсем ханым тыңдап тұрмыз. Мүгедек жөнінде айтып жатыр бұл апай деген, жаңа айтқандай бір көзім операция жасап отслойка болды деген. Бұған біз айтатынымыз бар, тұрлықты жерде мекенжайымен дәрігеріне барып, қаралып, сол құжаттарын толтырып, келіп бізге, келіп көрсетуге болады бізге. Жауыңызға көп көп рахмет. Ал енді қымбатты телекөрермендер, 3008 бағытына қоңырау шалып, болмаса WhatsApp желісі арқылы SMS хаттама жіберсеңіз болады. Орта толсын әр кезде сізге жауап беруге және қоңырау қабылдауға дайын. Ал енді мүгедектік туралы айтқан оралайық. Қайта куәландыру мерзімсіз мүгедектік қандай жағдайда тағайындалады? Жаңа айттық, айта кеттік, 18 жастан асқан адамдарға мүгедек тобы, кәсіптік еңбек айыру дәрежесі, жалпы еңбек айыру дәрежесі қалпының келмейтін анатомиялық кезінде ғана тағайындалады мерзімсіз мүгедектік. Жалпы мүгедектерге сәйкес жәрдемақымен бірге медициналық көмек ретінде қандай іс-шаралар жүргізіліп отыр? Медициналық іс-шаралар ол деген тұрлықты өзінің мекенжайына поликлиникасына қаралап, бізден тоқы әлеметтік осы мүгедектік анықтама тағайындау. Жалпы қандай топтарға бөлінеді? Топтарға бөлінгенде бала мүгедек, бала 18 жасқа дейін мүгедек, бірінші топ, екінші топ, үшінші топ мүгедекке бөлінеді. Тағы жаңа айтып кеткенде осы өткен жылдың 27-ші қазанында, 21-ші жылдың 27-ші қазанында 397 бұйрығыменен жаңадан заң енгізілді. Бұдан алды бала мүгедек 16 жасқа дейін мүгедек, енді осы 27-ші қазаннан 7 жастан бала 7 жасқа дейін мүгедек, 7 жастан 16 жасқа дейін группада топ тағайындалатын болды. Сол жаңа айтқандай бала мүгедек бірінші топ, бала мүгедек екінші, үшінші топ мүгедектер. Мүгедектер жалпы соны сәйкес жәрдемақыны алумен және қасындағы көмекшісі былайша айтқан қарайтын адам, ол белгілі құжаттар тапсырылу керек пе, әлде де ол автомат түрде несиелене барлығы? Барлық автомат түрінде қазір автомат жүйесінде тасап, бізде электронный неке тұр, базада сонымен тіркеліп барады. Негіз электронды түрде тіркелу емес, шын бетіме барып осы құжаттар тапсыру тез бе, әлде электронды түрін тез бе? Жоқ, бізге келіп, толық құжаттарымен келіп, бізден тіркеліп. Қазір деген база енгізілді, противный услуга дегенде. Сондықтан уже бала, ана балаға тіркелі тұрады. Барлық базада электронды форматта тіркелі тұр. Куәландыру үшін қандай құжаттар дайындалады? Көліндіру үшін жаңа айтып кеткенде тұрлықты жеріне мекен жайына барып, жолдаманы толтырып, бізге жолдайды. Бұған деген өзінің жеке куәлігі керек, оригинал түрінде жаңа айтып кетті. Тұрлықты мекен жай ол бізде автомат түрде өзімізде енгізілу тұр. Сосын амбулаторный карта деп айтамыз қой, пациенттің толық тарихы дегенде соны алып келеді. Если жұмыс жасайтын кісі болса, бұл еңбек парақшасын алып келеді. Сосын еңбек қызмет парақшасы құжатын алып келеді бізге. Сосын бұл кісі мекемеден зардап шеккен болса, соның толық акт N1 алып келеді. Тағы осы құжаттармен келеді, осы толтырып келеді. Медицина әлеуметтік сараптама туралы тоқталып өтсек. Медициналық әлеуметтік сараптама бұл енді жүргізу, бұл біздің жұмысымыз, мүгедектермен жұмысымыз тікелей байланысты. Және қанша бейінге бөлінеді сол сараптама? Мес бөлімі екі бейінге бөлінеді. Бұл мамандырылған бөлімменен жалпы аурулар. Мамандырылғанға жатады ол деген ана психиатрлық, онкология, туберкулез. Туберкулез аурулар бөлініп кетеді. А жалпы аурулары кәдімгі жалпы аурулар. Сармыстар, қымбатты телекөрермендер, бүгінгі біздің тақырыбымыз жәрдемақы мен зейнетақының өсімі қандай? Ал енді қымбатты қонақтарымен тағы да таныс болайық. Әлманова Әсем Алтынбаевна, медициналық әлеуметтік сараптама бөлімінің бас маманы, Қалмағанбетова Айжамал Ұзақбаевна, еңбек және әлеуметтік қорғау және
көші-қон комитеті Маңғыстау облысы департамент басшысының әлеуметтік мәселелер бойынша орынбасары. Енді сұрақты жалғастыра берейік. Зейнеткерлікке шығу жасы. Рахмет сұрағыңызға. Зейнеткерлікке шығу жасына тоқталатын болсақ, осы 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап әйелдердің зейнеткерлікке шығу жасы 60,5 жас. 60,5 жастан шығады, яғни былтыр 2021 жылы әйел адамдар 60 жастан шыққан болса, енді биыл 60,5 жастан шығады. Енді қазіргі таңда бұл жерде 1962 жылдың 1 жартыжылдығында туған әйелдер осы 60,5 жастан зейнеткерлікке шығады. Сонымен бірге 5 бала туған және оларды 8 жасқа дейін тәрбиелеген әйел адамдар, бұлар 53 жастан ерте зейнеткерлікке шығады. Ал ер адамдарға келетін болса, ер адамдардың зейнеткерлікке шығу жасы 63 жас болып көзделген. Жалпы, баршаңызға белгілі, 2018 жылдан бастап, 2027 жылда қосалғанда осы 10 жыл ішінде бізде жыл сайын 6 айдан қосылып келеді. Енді баршаңызға белгілі, 2018-де мысалы 58,5 жас болған болса, енді қазіргі таңда енді бұл 60,5 жас болып көзделген. Жалпы осы 10 жыл ішінде әйел адамдардың зейнеткерлік жасы 63 жасқа жеткізіледі. Рахмет, Жамал ханым, бізде тағы да телефон қоңырау шалып отыр эфирімізге. Тыңдап тұрмын, саламатсыз, сіз эфирдесіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Тыңдап тұрмыз. Қайырлы таң, мен сұрағым бар сізге. Қандай жағдайда құлағы естімейтін адамдарға екінші топ мүгедектігі беріледі? Соны сұрайын деп едім. Жайлы қосалқы аурулары болса, бұл ескеріле ме? Сосын қазір жаңа заң шығып жатыр ғой әртүрлі. Егер құрылысқа саяжайға бармаса, сол бармаған сол ақшаны алуға бола ма? Сонда маған путевканы ақшасын. Рахмет. Рахмет сұрағыңызға. Жаңа айтқандай, құлақ естімейді деді. Біздің өзіміз заңымызға сәйкес құлақ бізге екінші топқа жатпайды. Үшінші топ, ол 70%-90% дейін құлағы естімейтін адамдарға, если жаңа айтады ғой, құлағы протезға жатпаса, суховой аппарат киюге жатпаса, ол мерзімсіз үшінші тобын алып кетеді. Жаңа бұл кісі айтып жатыр, қоса алқа ауруы бар болса деп. Қосалқы ауру, асалмай ауруынан күшейіп кетсе ғана, сол кезде ол жаңа айтқандай толтырып құжаттарымен келіп, біздің медициналық әлеуметтік сараптама келіп өтуге болады. Қосалқы аурулары күшті болса құлағынан. Жауап толықтай қамтыл деп айтамыз. Ал енді қымбатты телекөрермендер, 3008 бағытында орта тосын бағдарламасына смс хаттама WhatsApp желісі арқылы, болмаса қоңырау шалсаңыз болады, біз әлде сізді тыңдап сұрақтарға жауап беруге тырысамыз. 2022 жылына басталумен сәйкес өзгерістер болды ма жаңа заңнамада? Иә, өзгерістер әрине болды. Мынау мен жоғарыда атап өттім ғой, мына төтенше жағдай және шектеу іс шаралары кезеңінде мына еңбек әлеуметтік еңбек саласындағы мемлекеттік көрсетілетін қызметтер тәртібі туралы қағида бар ғой. Сол қағиданы, яғни 109-шы бұйрық, бұл жерде біздің Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің осы бұйрығымен бекітілген қағида. Осы қағида өзгерістер енгізілді, яғни бұл орайда 12-ші, яғни нақтырақ айтатын болсақ, осы министрдің 12-ші қаңтардағы бұйрығы номер 5-ші бұйрығымен егер жасына байланысты зейнетақы төлемдері, мемлекеттік базалық зейнетақы төлемдері, мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақылар, сонымен бірге мемлекеттік арнайы жәрдемақы, сонымен бірге мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан төленетін әлеуметтік төлемдер тағайындау үшін егер негіздер 2022 жылғы 1 қаңтардан немесе төтенше жағдай кезеңінде басталған кезде осы тағайындау үшін негіздер, қазір мысалға келтіріп өтем, осы көрсетілген кезеңде өтініш беріп үлгермеген адамдар осы төтенше жағдай режимі аяқталғаннан кейін бір ай мерзім ішінде тиісті құжаттарды бере отырып өтініш бере алады, тиісті құжаттарды тіркей отырып. Яғни бұл орайда жоғарыда көрсетілген төлемдерді тағайындау осы тағайындау негіздер туындаған күннен бастап жүргізіледі. Яғни бірақ бұл жерде 2022 жылғы 1 қаңтардан бастап, мысалға мына жерде айтып өтейін, мысалы зейнеткерді алайық та, зейнеткерлік
осы 2022 жылдың 6 қаңтарында зейнеткерлік жасқа толды. Ер адам 63 жасқа толды. Бірақ алайда мына төтенше жағдайға байланысты немесе басқа да жаңағыдай себептерге байланысты жаңағыдай тиісті құжаттарын зейнетақыны тағайындау үшін тиісті құжаттарын тапсыра алмады. Келіп тапсыра алған жоқ, өз құжаттарын тек қана осы қаңтар айының 25 жұлдызында келіп тапсырды дейік. Негізі құқығы деген осы 6 қаңтарда туындап отыр, бірақ бұл ер адам өзінің құқығын уақытылы рәсімдей алмады, келе алмады мемлекеттік корпорация бөлімшесіне. Яғни тек қана бұл айдың аяғында келіп отырды. Бұл жерде тағайындау 6 қаңтардан бастап тағайындалады, яғни құқығы туындаған күннен бастап. Себебі дегеніміз, енді көріп отырсыз, енді төтенше жағдай енгізіліп, сол неге байланысты көп адамдар енді құжаттарын уақытылы рәсімдей алмады, осындай бір қолдау көрсетіліп отыр. Сонымен бірге екінші мысалды айтатын болсақ, мысалға әйел азаматша зейнеткерлік жасқа осы қаңтар айының 20-сында құқығы туындайды, бірақ ол уақытылы келе алмайды. Бұл баратта ақпан айында келеді, мысалы ақпан айының 15-сінде келеді. Бұл орайда да бұл әйел азаматшаға, яғни құқығы туындаған күн, жаңа атап өттім ғой, зейнеткерлікке туған күнінен бастап тағайындап береміз, тағайындалады. Мысалы зейнеткерлікке құжаттар толтырған негізгі проблемалар болып тұрады да, сол туралы айтып өтсеңіз. Әрине, иә, қазір іс тәжірибелер өте көп. Мысалы зейнеткерлерде көбіне кездесетін бұл проблемалардың бірі бұл еңбек кітапшасы. Енді бізде заңда жазылып тұр ғой, заңда еңбек өтілі еңбек кітапшасымен расталады деп тұр. Осы еңбек кітапшасы енді кезінде толтырылған еңбек кітапшалары ғой, сол еңбек кітапшаларын қазірден бастап жаңағыдай енді уақыттары бар адамдар әлі тапсырып енді шығатын жаңағыдай әйел азаматшаларымыз бен ер адамдар өздерінің еңбек кітапшаларын тексерулерін сұраймын, немесе сол еңбек кітапшаларымен жаңағыдай бізде енді диплом дейміз оқу туралы да, сол дипломмен және ер адамдар үшін военный билет бар ғой, әскери билет, сол әскери билеттерін алып тұрғылықты жер бойынша мемлекеттік корпорация бөлімшесіне немесе біздің департаментке келіп тексеруге алдын ала қажерінде қателіктер бар ма жоқ па тексеруге болады. Жалпы көбіне кездесетін бұл жерде енді мына мөрлер оқылмай кезінде, енді СССР-дің кезінде қойылған мөрлер ғой, енді оқылмайды көбіне. Құжаттары кейбіреуінде жоқ мысалы. Иә, немесе кезінде жұмыс берушілер енді бұл жерде кадр мамандары уақытылы жаңағыдай жазбаларды уақытылы түсірмейді. Немесе мына жерде екі жақтан да исправление жасайды да, бірақ жаңағыдай мына исправленный верит деген печать қойып ешқандай жазба түсірмейді. Бұл жерде енді көбіне осы кадр мамандарының кезіндегі жұмыс берушілерінің осындай қателіктерінің негізінде қазіргі біздің зейнеткерлеріміз осындай неге түсіп жатады осындай жағдайларға. Бұл орайда енді бұндай жағдайлар анықталған жағдайда бізде енді қағида бар ғой, 223 қағида 2015 жылғы, сол қағидада жазылған, егер еңбек кітапшасы жоқ немесе онда тиісті жазбалар болмаған кезде немесе оның ішінде түзетулер болған кезде бұл жерде еңбек өтілін дәлелдейтін жаңағыдай растайтын жұмыс орнынан анықтама ұсынылады, немесе архивтен мұрағаттық анықтамалар ұсынылады, немесе осындай нелер. Егер де көбіне бізде деген енді кезінде жасап кеткен, енді 80-78 жылдар жасап кеткен бұл мекемелер енді қазір көбіне табылмайды, архивке жаңағыдай құжаттар тапсырылады, немесе архивке тапсырылмаған болса мұрағатқа бұл жерде қиындау болады да, енді мекеме жоқ, мұрағатта да архивте де иә, базада енді база емес қой, қазір еңбек кітапшасы деген бұрын еңбек кітапшаға толтырылады, сосын жаңағыдай дәлелдейтін құжаттарды мекеме жалған жағдайда көбіне мемлекеттік мұрағатқа тапсыру керек қой, бізде облысымыздағы мұрағат бөлімдеріне. Сол көбіне тапсырмайтын да мекемелер болады. Тапсырмаған жағдайда бұл жерде әрине мекеме жоқ болса, мұрағатқа ешқандай құжаттар түспеген болса, сот шешімі арқылы дәлелденеді еңбек өтілі. Көбіне осы еңбек кітапшасында осындай проблемалар кездесіп жатады. Сол үшін осындай проблемаларды алдын алу үшін жаңағыдай алдын ала еңбек өтілін дәлелдейтін құжаттарды зейнеткерлікке шықпас бұрын дайындап қою үшін жаңағыдай мемлекеттік корпорацияның бөлімшесіне барып немесе біздің департаментке келіп осындай тексертіп алдын ала осындай түсіндіру жұмыстарын алуға болады. Сонымен бірге біздің мен осы көрермендерге айтқым келеді, егер де осы эфир барысында қойып үлгермеген сұрақтары болса, қандай да бір жаңағыдай мазалап жүрген сұрақтары болса, мына мүгедектік бойынша мүгедектікті белгілеу, жаңағыдай жәрдемақылар тиісті төленетін зейнетақы, осы мәселелер бойынша 60-52-41, 60-52-36, 60-52-43, 60-52-40 және 45 номерлеріне телефон шалу арқылы өз нелерін алуға болады.
ақпараттарын кесті. Сонымен бірге біз тек қана осы телефон арқылы емес, біздің департаменттің сайты бар. Сол сайт қана кіріп, тиісті ақпаратты алуға болады, немесе сұрақтар қалдыруға болады. Әлеуметтік желіде де бармыз, Инстаграм, және сондай Фейсбук парақшаларымыз бар. Сол парақшаларға да тіркеліп, сол жерден тиісті ақпараттарды алып, сұрақтарын қойып отыруға болады. Зейнеткерлікке жалпы құжаттарын дайындауына сәйкес зейнетақы және жәрдемақы берілу статистика бойынша қанша пайызға өсті 2021 жыл деп тоқталып өтейік мысалы өткен жылдары? Өткен жылмен салыстырғанда енді бұл жерде енді жыл сайын 7% зейнетақы жыл сайын 7% арттырып келеді, ал жәрдемақылар шамамен 5%. Енді бұл жерде бір жәрдемақы жаңағыдай айлық есептік көрсеткішке тәуелді болса, мына жоғарыда атап өттім, екінші бір жәрдемақы күн төмен күнкөріс деңгейіне тәуелді. Сол себепті бұл көрсеткіштер жыл сайын арттырып келеді. Мысалы нақтырақ тоқталып өтетін болсақ, мына мүгедектік бойынша берілетін жәрдемақылардан тоқталып өтейін. Мысалы бірінші топқа да жалпы ауру негізінде бірінші топқа берілетін жәрдемақының мөлшері осы биыл 69155 теңге құрайды. Яғни бұл көрсеткіш 65 мыңды құрады. Яғни көріп отырсыз, яғни 65 мың болған болса, биыл енді 69 мың өсім әрине байқалады. Екінші топ бойынша бізде екінші топ бойынша жалпы ауру негізінде берілетін мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақы мүгедектігі бойынша бұл екінші топта, яғни 55108 теңге. Былтыр 2021 жылы бұл 52 000 теңге берілген болса, енді биыл 55 000. Үшінші топ бойынша берілетін жәрдемақының мөлшері мүгедектігі бойынша жалпы ауру негізі бойынша бұл жерде 37 459 теңгені құрайды. Сонымен бірге мына жоғарыда атап өттім ғой, мүгедек баланы тәрбиелеп отырған анаға немесе әкеге берілетін қамқоршыға берілетін ай сайынғы мемлекеттік жәрдемақының мөлшері бұл да 50 426 теңге құрайды қазіргі таңда. Былтыр ол 48 023 теңге болған болатын. Енді шамамен бұл жерде 5% арттыру жүргізілді. Жалпы осыған сәйкес құжаттарын дәлелдегенде, мысалы сіз айтып кеттіңіз, мекемелер жасап кеткен кейбір мүгедектер бар, мүгедек осы еңбек ақысын берілгенде осы мекемеге сәйкес баяғыда ксроның кезінде болып қазір құлдырап, және ол мекеме болмағаннан кейін базада болмаса, архивте болмаса қайдан табуға болады құжаттарды? Бұл жерде енді сот арқылы шешіледі. Еңбек өтілін тек сот арқылы дәлелдей алады. Бұл жерде сот арқылы дәлелдеу үшін әрине куәгер өзінің де тиісті тәртібі бойынша, енді сотта қаралатын істердің өзінің тәртібі бойынша сол куәгерлер болу керек. Сол куәгерлердің еңбек кітапшасы да сол мекемеде жаңағыдай жұмыс жасаған тиісті жазбалар болуы керек. Жазбалардан бастап сосын барып қарап тексереді. Айжан ханым, өкінішке орай біздің эфиріміз аяқталуына 5 минут уақыт қалды. Соның сәйкес сенің сұрағымыз болып отыр. Бала туылғанда берілетін жәрдемақы, соны толықтырып өтсеңіз. Рахмет. Иә, бала туылғанда берілетін. Бізде енді республикалық бюджеттен төленеді ол жәрдемақылар. Зейнетақы мен жәрдемақы республикалық бюджеттен жұмыс жасамайтын, яғни отбасыларға төленетін, яғни бала санына қарай төленеді. Бұл жерде тоқталып өтетін болсақ, егер отбасында бір бала туылған жағдайда бала бір жасқа толғанға дейінгі берілетін мемлекеттік жәрдемақының мөлшері 17 643 теңгені құрайды. Егер де отбасында екінші бала дүниеге келсе, ай сайын 20 860 теңге беріледі. Ал егер үшінші бала туылған жағдайда 24 045 теңгені құраса, төрт және одан да жоғары бала туылған жағдайда отбасыға ай сайын 27 261 теңге, яғни ай сайын бала бір жасқа толғанға дейін 27 261 теңге беріледі. Сонымен бірге мына бала туылғанда берілетін бір жолғы төлемдер де бар. Яғни бір жолғы төлем бұл ай сайын емес, яғни тек қана бір рет беріледі. Бұл жерде де бала санына қарай, егер отбасында бірден үш балаға дейін туылса, бұл төлемнің бір жолғы төлемнің мөлшері 116 394 теңгені құрайды. Ал егер отбасында төрт және одан да жоғары бала туылған жағдайда бір жолғы төлемнің мөлшері 192 969 теңгені болып белгіленген, яғни осы төленеді. Жәрдемақы өсу пайызы қанша пайызға өсті статистика бойынша осы жылы өткен жыл шамасында? Өткен жыл мен осы жылы шамамен 5%. 5% өсті. Иә, 5%. 5%. Ал енді тағы бір сұрақ, мүгедектер жәрдемақы мөлшері туралы. Мүгедектік мана жоғарыда енді мөлшерлеріне атап өттім, сонда да тағы қосып өтейін. Бұл жерде бізде енді мына жаңағы айта өткім келеді. Осы мен айттым ғой, 2021 жылы 12 қазанда жаңа заң қабылданды. Сол заңға сәйкес жаңағыдай тиісті өзгерістер болды. Бұл жерде де атап өткім келіп отыр, мына мүгедек балаларға мүгедектік топ белгілеу, яғни бұрын бізде мүгедектік топ 16 жастан белгіленген болса, қазіргі мына аталған заңға сәйкес, 12 қазандағы заңға сәйкес мүгедектік балаларға
жаңағыдай 7 жастан беріледі. Яғни 7 жастан 18 жасқа дейінгі бірінші топтағы мүгедек, жаңағы 7 жастан 18 жасқа дейінгі екінші топтағы мүгедек балалар. Солардың мөлшеріне тоқталып өтейін. Бұның мөлшері бірінші топтағы жаңағыдай 7 жастан 18 жасқа дейінгі бірінші топтағы мүгедек балаларға берілетін жәрдемақының мөлшері 69155 теңге. Екінші топтағы мүгедек балаларға 27269 теңге берілетін болса, үшінші топтағы мүгедек балаларға 50426 теңге төленеді. Бұл 18 жасқа дейін төленетін. Бұл жерде айтып өтуім керек, мысалы 21 жылды, мысалы қазанға дейін бәріне, мысалы 16 жасқа дейін мүгедектігі бар балаларға төленетін жәрдемақының мөлшері бәріне бірдей мөлшерде төленіп келді. Яғни 48023 теңге төленіп келген болса, осы қазаннан бастап, 24-ші қазаннан бастап, 24-ші қазанда заң күшіне енді ғой, сол күннен бастап осы мөлшерлері уже көріп отырсыз, бірінші топ 69155, екінші топ 57269 теңге. Бұл жерде де өсім байқалып отыр. Көп көп рахмет, Әсем хан, Айжамал хан осындай эфирге келіп отырғаныңызға. Керемет сұхбат болды, осындай эфирлер көп болсын, сұхбаттар көп болсын, сізге рахмет. Ал енді қымбатты телекөрермендер, осылай біздің